басынан бері қабылданған шаралардың нәтижесінде Алматы қаласы аумағында 9 қаржы пирамидасының қызметі анықталған болатын. Одан бөлек мынау көлеңкелі экономиканың құрамдас бөлігі болып табылатын заңсыз ойын бизнесі, бұл бағытта 12 қылмыстық іс қозғалған болатын. Жалпы көлеңкелі айналымнан 90-нан аса компьютерлік техника, жалпы жыл басынан бері 500-ден аса терминалдар жойылған болатын. Бұның бәрі осы көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимылдарды қамтитын жұмыстар болып табылады. Жалпы одан бөлек тағы да мынау көлеңкелі айналымнан заңсыз спирттік өнімдер тәркіленеді, мынау темекі өнімдері акцизделмеген. Бұның бәрі, яғни экономикалық қауіпсіздігімізге қатер тигізетін қылмыстардың бірі болып табылады. Жалпы жыл басынан бері бір жылдың ішінде атқарылған жұмыстарға тоқтала кететін болсақ, бұл мынау қаржы пирамидаларына оңтайлы, яғни іс-қимылдар жүргізу біздің алдыңғы мақсат болып табылады. Неге? Өйткені бұрынғы жылдар егер қаржы пирамидаларын уақытылы арнайы құқық қорғау органдары уақытылы жолын алмаған болатын болса, осы жылдан бастап мынау құқық қорғау органдарының өздерінің жұмыстарын белсендету арқылы мынау қаржы пирамидаларын уақытылы дереу, яғни жолын кесу болып табылады. Оның бір мысалы ретінде қазіргі мынау қабылданған бағдарламалар, кибернадзор деген бар, яғни бұл бағдарлама арқылы мынау әлеуметтік желілердегі сілтемелерге бұғаттау қою. Бұның бәрі, яғни қазір егер азаматтарға көбінесе жарнамалар бәрі әлеуметтік желілер арқылы келетін болса, бұлардың бәрін уақытылы бұғаттауға, яғни құқық қорғау органдары жібереді. Бұл да жарқын мысал ретінде айтуға болады, өйткені бұған дейін бұндай кибернадзор немесе бағанағы агенттіктің шығарылған байқа пирамида деген телеграм боттары, бұның бәрі өзінің оңтайлы септігін беруде. Яғни азаматтар қазір әрбір жоба туралы ақпаратты мынау ғаламтордан білуге мүмкіндігі бар.